Сіздердің назарларыңызға Бақстан тұрғын үй кешенінде жалпы ауданы 106 шаршы метрлі 3 бөлмелі пәтерді ұсынамыз. Кіреберісте бізді 17 шаршы метрлік гардеробы бар кең дәліз қарсы алады. Үлкен отбасы үшін ыңғайлы болатындай пәтерде екі дәретхана қарастырылған. Жоспар бойынша 17 шаршы метр болатын жарық жатын бөлме бар. Ал оның жанында лоджияға шығу мүмкіндігі бар. 16 шаршы метр бөлме орналасқан. Ас үй лоджиямен және үлкен қоймамен жабдықталған. Тұрмысқа барынша ыңғайлы етіп орналастырылған. Үй алдын ала әрлеуде тапсырылатын болады. Сондай-ақ кең қонақ бөлме 17 шаршы метр. Пәтердің үлкендігі, терезелер кеңістігі табиғи жарыққа толтырылады. Бұл үлкен отбасы үшін мінсіз нұсқа. Кеңес алу үшін сату бөліміне хабарласыңыз.